Алхамдулиллахи раббил аламин, вассалату вассалам аля сайидина Мухаммад ва аля алихи ва асхабихи ажмаин. Бүгін танысатын сахабамыз Икрима ибн Абу Жәһил, яғни Абу Жәһилдің ұлы Икрима. Ол өзінің атағы, абыройы, тегі жағынан өте беделді Құрайш тайпасына шыққан жігіт. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам дінді алғаш уағыздап жатқан кезде оның жасы 30-ға жақындаған жас жігіт болатын. Сондай абыройлы, беделі, тегі жағынан Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам артына ерген Мусхаб ибн Умайр деген сахабалар болды. Соның қатарластары десек болады. Дәл солар сияқты Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның артына ермеуіне үлкен тосқауыл болған өзінің әкесі Абу Жәһил еді. Яғни білесіздер, осы Абу Жәһил ислам дініне ең зор дұшпандық еткен, ол сияқты дұшпандығын арттырған кісі болмаған. Пайғамбарымыз бен сахабаларына сондай дұшпандық жасады. Оның дұшпандықтарын әкесі Абу Жәһил көрген кезде көзі қуанатын, рахаттанатын дейді. Осындай бір дұшпандық себебімен мұсылмандар мен мүшриктер арасында Бәдір деп аталатын шайқас басталды. Осы Бәдір шайқасына мүшриктердің басшысы болып Абу Жәһил алға шығып, барлық мүшриктерді ертіп Бәдір деген жерге алып келді. Сол жерде 3 күн бойы той жасап, өзінің Лат, Узза деген пұттарына құрбандық шалып, оларға бұлай уәде берді: сендердің аттарыңмен ант етемін, осы мұсылмандарды жермен жексен етпей, Меккеге қайта оралмаймын деді. Сөйтіп сол жерде 3 күн бойы арақ шараптарын ішіп той жасаған болатын. 3 күннен кейін соғыс басталды. Сол соғыстың жеңісі мұсылмандардың иелігіне өтіп, қанды майданда Икрима ибн Абу Жәһил өзінің әкесінің қанға боялып жатқанын көрді. Яғни мұсылмандардан қалай өлтіріліп жатқанын, оның айқайлаған жан айқайын естіді. Соңғы демінің шығып жатқанын өз көзімен көріп тұрған болатын. Және сондай бір шайқас болды, ол өз әкесінің денесін қайтадан Меккеге қарай алып кетуге мүмкіншілік тумады. Яғни мұсылмандар мүшриктерді сондай бір күшпен қуған болатын, олар арттарына да қарайтын шамалар келмеген еді. Сөйтіп мұсылмандар оның әкесін итше сүйреп, сондай шұңқырға барлық мүшриктерді бірдей тастап, көміп тастаған еді. Осының барлығына куәгер болған өз ұлы, осыған дейін әкесінің бұйрығы арқылы исламға, мұсылмандарға дұшпандық жасап жүрген болса, енді әкесінің өшін алам деп сондай бір мақсат қойды: бұларды мен міндетті түрде жермен жексен етем деп, шынайы дұшпандықты арттыруға бекінді. Осы дұшпандықтары себепті өздеріне, әйелдеріне, сол жерде өлген туған туысқандарына үнемі ескертіп, мұсылмандардан кегімізді аламыз, соғысқа дайындалыңдар, біз оларды қалай да болмасын жермен жексен етуіміз керек деп бір-біріне насихаттайтын. Осындай бір өшпенділікпен, осындай бір дұшпандылықпен алда Ұхud шайқасы да жақындап қалған болады. Осы күткен шайқастары да басталып, өздерімен бірге барлығы әйелдерін де алып шықты. Икрима да өзінің әйелі Умму Хакимді өзімен бірге ертіп шыққан болатын. Әскердің оң жағына Халид ибн Валидті қойды, сол жағына Икрима өзі шыққан болатын. Осындай бір мықты жасақталған әскермен мұсылмандарға соқтықты. Мұсылмандар осы соғыста істеген қателіктері арқылы тарихтан белгілі жеңіліске ұшыраған болатын. Яғни Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның әмірін орындамай, садақшылар төменге түсіп кету себебімен мұсылмандар жеңіліс тапқан еді. Ал ол кісілердің өздерімен бірге әйелдерінің алып шығу себебі де бұл соғыстың бір тактикасы еді дейді. Соғыстың бір өнері. Яғни тағы да солай жеңіліп жататын болсақ, ер кісілерді арттағы әйелдер тосқауыл жасап, қайтадан күш беріп, оларды қайтадан соғыстыруына мүмкіндік туғызатындықтан, олар өздерімен бірге әйелдерін алып шыққан болатын. Осы соғыс өздерінің жеңісімен аяқталғандығына олар мәз-мейрам болып қуанды. Бірақ ол қуаныштары да ұзаққа созылмағандары белгілі. Арадан күн өткеннен кейін Хандак шайқасы басталды. Хандак дегеніміз ор шайқасы еді. Яғни мұсылмандар қамалдың жан-жағын Салман Фарсидің ұсынысымен
ор қазып сол қамалға бекініп алған еді. Осы қамалды бірнеше уақыт қоршағаннан кейін еш нәтиже бермеген соң Икрима ибн Абу Жәһил қамалдың арғы жағына қарай ордан өтуге бекінді. Өзімен бірге бірнеше әскерді ертіп әлгі ордан өткен болатын. Бірақ мұсылмандар оны өзінің әскерімен бірге қырып салды. Бірақ ол жерден де ол қашып құтылған еді. Басынан осындай көп оқиғалар өтті, бірақ ол исламға келуіне әлі ойланған жоқ еді. Исламға деген жүрегі әлі ашылмаған болатын. Және де аз уақыттан кейін тарихта белгілі мұсылмандар Меккені өз иеліктеріне алып, Мекке фатх етілген болатын. Осы оқиғада Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам жар салып, кімде-кім Абу Суфиянның үйіне барса, амандықта болады. Кімде-кім қылыш ұстап қарсы шықпаса, ол амандықта болады деп Пайғамбарымыз Меккеге кіріп келген болатын. Бірақ сонда да Икрима Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның сөздерін құлағына ілмей, бірнеше әскер жинап мұсылмандарға қарсы шыққан еді. Ол қарсылығын Халид бин Валид өзінің әскерлерімен талқандап жойды. Сол кезде Икрима тағы да қашып кеткен болатын. Мекке фатх етілгеннен кейін Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам барлық меккеліктерді жиып, мен сендердің барлық дұшпандықтарыңды кешірдім. Аллах Тағала мені рахым етіп жіберген деді. Алайда мына кісілер қайда болмасын, Қағбаның алдында тапсаңдар да оларды өлтіру халал деп санап берген болатын. Соның ішінде Икрима ибн Абу Жәһил бар еді. Осыны естіген Икрима қорыққанынан Яман тарапына қарай қашып кетеді, Йеменге қашып кетеді. Осы оқиғадан кейін осыны естіген сол Икриманың әйелі де Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламға баруға бекінді. Мына Пайғамбарымыздың Ухуд шайқасында немере ағасын өлтірумен қоймай, ішін жарып, бауырын шайнаған Хинд және сол сияқты бірнеше әйелдерді өзімен бірге ертіп Пайғамбарымыздың алдына келді. Сонда Хинд Пайғамбарымыздан ұялғанынан бетіне перде жауып алған болатын дейді. Пайғамбарымыздың алдына келіп: ей әлемдердің нәбиі, бүкіл әлемге хақ дінді уағыздауға жіберген Аллаға мақтаулар болсын, Алланың пайғамбары саған салауат болсын деп Пайғамбарымыздың алдына келіп, Алла өзінің таңдаған дінін жер бетіне жайылуды қалады, ислам дінін біздерге берді, Аллаға мақтаулар болсын деп өзінің бетпердесін ашып, мен Хинд қой деп Пайғамбарымызға өзін көрсетті. Сонда Пайғамбарымыз ешқандай да бір ашу тудырмастан: қош келдің я Хинд деді. Сонда Хинд айтты: валлахи, жер бетінде осы исламды Аллах Тағала жүрегіме кіргізбестен алдын жер бетіндегі ең жек көретін үй сенің үйің еді дейді. Қазір дейді жүрегіме ислам кірді, жер бетіндегі ең жақсы көретін, ең амандықта отырған үй сенің үйің деді. Пайғамбарымыз оның сөзіне дән риза болған еді. Және оның қасында отырған Икриманың әйелі, ол да калимаи шахадатын айтып Пайғамбарымызға айтты: я Расулалла, сіз менің жұбайыма осындай бір өлімді хабарлаған болатын едіңіз. Оны кешіріп, оған амандық берсеңіз қайтеді? Оны мен өзіме қарай шақырып алып келейін деп Пайғамбарымыздан сұраған кезде, Пайғамбарымыз рахым пайғамбары ғой, оған да амандық болсын деп амандығын берді. Осы сөзі ести сала қуанып, ол жолға шықты, күйеуін іздеуге сапар шеккен еді. Қасында румдық бір құлы болған еді. Жолда кетіп бара жатып, құлына бір сондай жаман ой туып, оны жамандыққа шақырды. Ол әйел де өте ақылды болатын. Пәлен деген жерге жетіп алайық, мақсатымызды жүзеге асырамыз деді. Ол құлы келісті. Сол мекенге жеткен кезде әлгі мекендегі адамдарға айтып, жаңағы құлды байлатып тастайды. Өзін жолын ары қарай жалғастырады. Тихама деген жерде судың жағасында бір қайықшымен сөйлесіп тұрған уақытта күйеуін жолықтырып, сол жерде күйеуін табады екен. Сонда күйеуінің артынан тұрып, жаңағы қайықшымен сөйлесіп жатқан сөздерін естиді. Күйеуі қайықшыға: өтініп сұрайым, мені судың арғы бетіне өткізіп жіберші деп өтінішін білдіріп жатқан болады.
Сонда қайықшы, ол жақа сені тегін ақ өткізейін, бірақ сен куәлік сөзін айтшы маған деп, ол өзінің өтінішін білдіріп жатқан екен. Сонда күйеуі, ол қандай сөз десе, ла илаха иллалла Мұхаммад расулулла деп, осындай калима-и шахадатты айтуын бұйырып жатқан екен. Ең амандық беретін сөз осы деп, күйеуіне насихаттап жатқанын көреді. Сонда мен өзім осы сөзден қашып келе жатқан жоқпын ба деп, Икрима әлгі сөзді айтпай жатқан кезде әйелі ортаға қосылып, уа отағасы, мен ең сенімді болған амандық беруші пайғамбардың қасынан келіп тұрмын, ол саған амандығын берді дейді. Сонда ол әйеліне сенімсіздікпен қарап, мұсылмандарға сондай бір дұшпандық көрсеткен, сондай бір зәбір көрсеткен, жүрегі сондықтан шайылып әйеліне сенбеген еді. Сол сенімсіздігімен әйеліне, сен шынымен пайғамбарымызбен өзің сөйлестің бе деп сұрады. Иә, өзім сөйлестім, саған амандық берді деді. Сонда барып жүрегі орнығып, әйелмен бірге артқа қарай жолға түседі. Сөйтіп, әйелі жолда келе жатып, әлгі румдық құлдың іс-әрекетін баяндап береді. Осы исламға келместен, калима-и шахадатын айтпастан алдын әлгі құлды ол өлтіреді. Кейін сондай бір әйелімен ұзақ уақыт ара қатынасы үзіліп жүргендіктен, жеке әйелмен бірге қалуды қалаған кезде әйелі оған рұқсат жасамайды. Сонда ол таң қалып, саған не болды деп сұраған кезде, мен мұсылманмын, сен мүшриксің, яғни мұсылман емессің деп күйеуіне жауап береді. Сонда күйеуі ойланып тұрып, бізді тосатын үлкен нәрсе екен ғой деп, исламға деген жүрегі осы сәттен бастап ашыла бастайды. Әлі Икрима ибн Абу Жәһил келмей жатып, Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам мұсылмандарға хабарлайды. Жақында араларыңызға Икрима келеді. Оның әкесінен сөкпеңіздер. Өйткені өліні сөгу айыбы өліге бармайды, тіріге барады деп Пайғамбарымыз алдын ала ескерткен болатын. Шынымен де аз уақыттан кейін Икрима келе жатыр деген хабар келеді. Сонда Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам қуанғандығы сондай дейді. Үстіндегі шапанын киместен сыртқа атып шықты. Икриманы қарсы алып, қош келдің я Икрима деді. Сонда Икрима да басын иіп Пайғамбарымызға келіп, я Расулалла, маған не бұйырасың деді. Пайғамбарымыз сонда сенің бірінші орындайтын нәрсе деп калима сөздерін айтып, исламның 5 парызын және тағы да орындауы керек болған рукіндерін санап берді. Оларды жақсы жасаймын деді. Маған үнемі айтып жүретін бір жақсы сөз үйретіңізші деді Икрима. Сонда Пайғамбарымыз ла илаха иллалла Мұхаммадан абдуху ва расулух деген сөзді үнемі айтып жүр деді. Сонда Пайғамбарымыз Икриманың исламға келгендігіне қуанып, менен не сұрайсың? Сұра, саған берейік деді. Сонда Икрима, я Расулулла, менің сізден сұрайтыным, осы уақытқа дейін сізге сондай жәбірлерді келтірдім, адам төзбейтін дұшпандықтарды жасадым, солардың барлығын кешіріңізші деп кешірім сұраған екен. Сонда Пайғамбарымыз қолын аспанға көтеріп, уа жаратқан ием, осы Икрима құлыңды маған жасаған барлық дұшпандықтарын кешіре көр деп Аллах Тағаладан кешірім сұрады дейді. Икрима сонда қуанғандығы сондай, шахадатты калиманы қайтара-қайтара тілге келтіріп айтқан болатын. Мұсылмандардың арасына сондай бір батыр кеп қосылды дейді. Мұсылмандардың арасында сондай бір мешіттен үнемі шықпайтын, намазын үнемі мешітте оқитын, Құранды үзбестен оқитын, Құранның мұсхафтарын, Құранды көрсе бетіне басып, ей бұл Алланың кәләмі, Алланың сөздері ғой деп көзіне басып жылайтын сондай бір тақуа бір құл қосылған еді дейді. Арадан біраз уақыт өткеннен кейін мұсылмандар мен румдар арасында Ярмук деп аталатын соғыс басталған болатын. Осы соғыста да Икрима өзінің батырлығын көрсетті. Сондай бір шайқас болды. Мұсылмандар қатты бір қиыншылыққа түскен кезде, мұсылмандарды бір шетке мүшриктер ығыстырған уақытта Икрима өзінің ерлігін көрсеткен еді. Жалғыз өзі қылышын көтеріп, сондай бір дұшпандарға қарай секіріп, талпыныс жасап жатқан кезде Халид бин Валид оны тоқтатып, уа Икрима, тоқта, сенің өлімің мұсылмандарға өте ауыр келеді деді. Сонда Икрима,
Сен ғой пайғамбарымызбен бірге көп соғыстарда болдың, өзіңнің ерліктеріңді көрсеттің. Ал маған ондай мүмкіншілік енді ғана туып отыр. Енді мен осыдан қайтамын ба деді. Валлахи, мен бұдан қайтпаймын. Аллах Тағала осы жерде маған шахадат шарбатын ішкізбекші. Мен бұдан қайтпаймын. Валлахи қайтпаймын деп қылышын көтеріп алға қарай ұмытылған болатын. Және ол былай деді: менімен бірге Алла жолына өлуге кім биат етеді, яғни кім уәделеседі деп мұсылмандарға жар салған болатын. Сонда бұл кісіге ерген бірнеше сондай батыр кісілермен бірге 400 адам ерген еді. Сол 400 адамды өзімен бірге ертіп, мүшриктердің сондай бір қаруланған бірнеше топ кісілердің арасын жарып өтті. Бірақ жарып өтуімен қатар мұсылмандарға жеңіс сыйлағанымен сол соғыстың ортасында қанға боялып 3 бірдей ұлы сахаба жататын дейді. Солардың бірі Икрима ибн Абу Жәһил болатын. Осылардың жан тәсілімге жақындаған уақыттарын көріп, мұсылмандар қастарына жүгіріп келді. Бұларға ең құрғанда су беріп қалайық деп, біріншісі суды Харис ибн Хашимге ұсынды. Харис жанына қарап, Икримаға қарай көзі түсіп кетеді. Сонда судан бас тартып, бауырыма апарыңдаршы дейді. Икримаға суды ұсынады. Сонда Икрима да суды ішейін деп жатқан кезде қасындағы жатқан Айяшқа көзі түседі. Ол да маған емес, әлгі кісіге апарыңдар дейді. Айяшқа суды енді жақындап жете берген кезде Айяш шахадатын айтып дүниеден өткен болатын. Ары қарай қайтадан Икримаға қарай суды ұсынайық десе, дүниеден екеуі де өтіп кеткен екен. Алла ол кісілерге разы болсын. Яғни дүниеден өтіп бара жатса да, бауырға деген құрмет қандай болатындығын біздерге көрсетіп кетті. Суға өздері мұқтаж, жан тәсілімде болып жатқан адам қатты шөл қысады. Қатты шөл қысып, қанға булығып жатса да, бауырыма су беріңдер деді. Апарды бір-бірін ойлаумен, үшеуі де бір жұтым суға зар болып дүниеден өтіп кетті. Ал біз, дүниеміз, мүлкіміз, денеміз сау бола тұра, барлығы жетіп жатса да, сол жеткен мүлкіміздің бір бөлігін бауырларымызға кей жағдайда бөліп бере алмай жатамыз. Аллах Тағала біздерге осы кісілердің мінездерін, осы кісілердің жомарттығын, осы кісілердің имандарын берсін деп дұға жасаймыз. Альхамдулилля, уассалату вассаламу аля расулина Мухаммад ва аля алихи ва асхабихи ажмаин.